Өлім періштесі болған оқиға. 1976 жылы Түркияның онкологиялық ауруханасында төмендегі оқиға болады. Халық Нұрбақы атты да бас дәрігер әңгімелейді. Дәрігер айтады: бірде мен жұмыс істейтін ауруханаға Серап есімді бір жас қыз түсті. Сераптың өкпесінде рак болды. Өте ауыр демалады. Ауру оны жегідей жеп жатты. Ол шетелде емделуді ойлайды, бірақ оған жағдайы келмейді. Содан мен Серапты өз қарауыма алып емдей бастадым. Арада 4 жыл өткенде қыздың денсаулығы жақсара түсті. Содан ол Измир қаласына барғысы келді. Мезгіл қыс болатын. Мен дәрігер ретінде келісімімді бердім. Тек оған ескерттім: жолға ұшақпен шығасың деп. Ал ол болса әуежайдан билет таппай менен жасырын автобуспен кетіпті. Жолда Серап мінген көлік апатқа ұшырап, жолаушылар 6 сағат бойы жаяу жүріп қалаға жетеді. Денесіне ауырлық түскен Серап содан ауруы асқынып, демала алмай қалады. Рак өкпесін қысып, тыныш жолын бітеп, түгел тарап сүйегіне шабады. Арнайы қондырғымен демалады. Серап кислород маскасын алса, дем жетіспей қиналады. Мен ол жайлы естіген бойда үйіне бардым. Сонда маскасын алып маған жәудірей қараған Серап: «Дәрігерім, мен сізге қатты ренжіп қалдым» деді. Мен не болғанын түсінбей оған жақындадым. Серап сонда: «Сіз Аллаға сенетін мұсылман дәрігер екенсіз ғой. Маған неге дін туралы, Алла хақында, өлім мен ақырет туралы неге түсіндірмегенсіз? Менің жағдайымдағы мұсылман адам не істеу керек?» деді. Мен абдырап: «Біз дәрігерміз, ақшасын төлесе ауруды емдейміз, ал оның иманы өзіне байланысты. Мәселен, онымен айналыспаймыз. Ал сенің айтқандарыңды түсіндіру үшін адамда ниеті шын болу керек» деп едім. Серап менің ниетім таза деп, менен Құдай туралы, оның елшісі жайлы сұрай бастады. Иә, оның санаулы уақыты қалған болатын. Әр кетсе 1 аптадай өмірі бар. Енді оған дәрінің көмегі керексіз еді. Оның орнына біз дін жайлы үйрендік. Серап менің әр сөзімді қағып алып, терең түсінді. Ол маған түрлі сауалдар қойып, білімін өсіре түсті. Санаулы күн қалғанда ол менен сұрады: «Дәрігерім, өлім алдында мен не деуім керек? Менің жағдайымдағы ауру адам не істейді?» деп сұрады. Иә, Сераптың ахуалы өте ауыр болатын. Мен оған ажал таяған сәтте: «Сен кәлима шахадатты толық айта алмассың. Оған сенің өкпең шыдамайды, тынысың жетпейді. Серап, сен тек Мұхаммед саллаллаху уассалам деп елшімізге салауат айтсаң болды» дедім. Қиналып жатса да Серап маған қарап жымиды. Ауруы жанына өте батты. Оны ұйықтасын деп морфий екті, уытты, дәрінің күшімен соңғы күндерін өткізіп жатты. Мен қызмет бабымен басқа қалаға кеттім. Қайтып оралсам, Сераптың шешесі маған айтады: «Дәрігер, Серап морфийден бас тартты, бізді жанына жуытпайды, өте қиналып жатыр, ауру күшейгені сондай, түнді көз ілмей атырады, сөйлесіңізші» деді. Мен Серапқа барып күйін көрдім. Қатты қиналып кеткені көрініп тұр. Өте аянышты халде екен. «Сен неге дәріні еккізбей жатсың? Жеңіл болады, өзіңді неге бұлай қинайсың?» деген сөзіме берген оның жауабына қайран қалмасқа болмайды. Серап маған былай деді: «Дәрігерім, мені морфиймен егіп кеткен соң, мен ұйықтап кеткенімде ажал жетіп келсе қайтем? Дәрінің кесірінде мен Мұхаммед деп айта алмай қалсам қайтемін?» дегенде мен үндей алмадым. Сераптың иманы өте күшті еді. Ертеңіне мен оны дәрі егуге көндірдім. Өйткені оның жанының қиналғанын көру сондай ауыр еді. Серап морфий егуге келісіп тұрып және сұрады: «Дәрігерім, өлім періштесі маған қандай кейіпте келеді?» деді. Мен не дейін қапелімде Серапқа қарап: «Ол періште емес пе? Ол саған сымбатты ханзада бейнесінде келеді» дедім. Қыз жымиып қала барды. Оның соңғы сәті тақап қалған болатын. Ертеңіне маған қыздың шешесі қоңырау шалды. Серап өте қатты қиналып жатыр деп. Мен келгенде бұ дүниеден о дүниеге аттанып кетті. Үлгермеппін. Сераптың отбасы қайғырып қалды. Мен көңіл айтып жұбату сөзін айтудамын. Сол сәтте Сераптың бір туысқан апасы мені көріп қалып былай деп әңгіме айтты: «Дәрігер,
Сіз келерден жарты сағат жоға 20 минут бұрын бұл үйде сирап жатқан бөлмеде не болды дейсіз ғой? Ғажап оқиға болды. Ауырып жатқан сирап төсегінен дым болмағандай тұрды. Кислород маскасын сыпырып тастап, өз аяғымен барып дәретін алды. Сосын 2 бас намаз оқыды. Төсегіне жатып бәрімізге күлімсірей қарап, дәрігерге айтасыздар, өлім періштесі ол айтқаннан да сұлу, өте нұрлы екен деп, жастыққа басын қойып, сіз үйреткен сөзді айтып ұйықтап кетті.